Үңізге яқшылық, балы елдасылар. Соңы заманларда республикамыздың адабиат үндіругі түрлі жанрларды язылына таған кітапларға толады. Бұн менім қонағым ұлаталық қауға бағысланған үш кітапты түзуші Светлана Найманова Булгарова. Хош келдіңіз, Светлана. Летопис истории. Арқалар білсінлер. Естелік әм даңқ. Бұл кітапларда сіз қауға қазасын басынан өткен бізім әскершілер ақында білдірулер ейіп, олардың атларын мұны алтын тізбе кірсіткесті айтпа болады. Ені сол құлықты қалай басладыңыз? Кім себепші еді? Адыхабы район библиотекасында істілеген заманымда біз іс досларымыз бен бірге Адыхабыл районның ұлы аталық қауғасының ветеранлары ақында материаллар ейіп басладық. Ем естелік емдан кітапқа грант еңіп, оны 2014 жылда баспаладық. Мен Ноғай районының ветеранлары ақында білдірулерді еймаға ойладым. Ем сүйтіп 2015 жылда кітаптың үстінде құлық етіп басладым. Сол мұратпын архивлерді, музейлерді, военкоматларды оқладым. Оннан басқа Подольсктің центральный архивінен материаллар ейдім. Библиотекаларды 1942 жылдан алып 2017 жылға дейін шыққан республикалық газеталардан материаллар ейдім. Маға ветеранлардың қардаш қауымы, туғанлары көп ярдам еттілер. Әйел архивлерінде болған картлерді, қауға жылларының омрау савғаларын, қағытларын, хатларын берділер, ескерулермен бөлістілер. Кітапта язылған бары затта дұрыс адамдардың тұқымларын, атларын, аталарын, атларын туған елін тура көрсетер үшін көп заман кәріледім. Районлар даңқылық кітапларды, архив мағлұматларды, ескерулерді қолландым. Әлбетте, Светлана, үйкен құлық бажарғасыз. Бұл кітапта қауғада қатынасқан ердесілеріміздің, міне сіз айтқандай, әскер жолы, бақтысы, өмірі, өкінішке бірге сәкілер яныларын құрманлық етіп берділер. Кітап үстінде, міне әдемшілік ақында айтқанда, кітап үстінде әрекетлеу қалай берілді? Жүрекке ауыр еді ме? Әлбетте ауыр еді. Бүгінгі күнгі ұлы аталық қауға жылларында 1700-ден артық әдем Ноғай районынан, сол кішкей Ноғай районынан түрлі фронтларда қауға еткенлер. Қауға еткенлер деп санамаға болайық. Өкінішке олардың жартысынан көбісі қауғадан әйелдеріне қайтпағанлар. Сөйтіп районнан 50 әйел, эксер ұлылары қайтпаған. 15 әйелде үшер ұлылары қайтпаған, бір әйел 4 ұлын ұйтқан. Светлана Қылышкереевна, сіз язған кітаплар дүнияға шыққаннан соң, мына қауғада қатынасқан ердесілеріміздің тудықлары сізді тауып, Ноғайда осынан болсын, бізге телевидение болсын, өз разылық мүсіреу сөзлерін білдірділер. Келіңіз олардың бірнешеуін бірге тыңдайық. Светлана Найманова Булгаровадың кітабын «Ілмі тергеу құлық» деп айтпа болады. Ол ұлы аталық қауғадың тарихта белгісіз болған бетлерін ашқылаған. Светлана Қылышкереевнадың құлығы бізім ердесілерім республикадың кітапханадың оқушылары үшін икон сауға. Светлана Найманова Булгарова тевен ойлы, өз халқының патриоты. Ол ұлы аталық қауға елларында ердесілеріміздің егітліклерін өмірлендірудің үстінде бек икон құлық еткен. Сол ғадыр затлардың үстінде ойлап, ойланған әр затты орны-орна салып, иыған материалларды айрым кесекілерге бөлістіру үшін епсіз икон, ерлік, ұсталық, білім керек. Светлана Найманова сосы мемориалық баспалаудың үстінде бір ел тул, көп заман құлық еткен көрінеді. Өзі де ұлы аталық қауғасының қатынасушысының қызы бола келіп, Светлана Қылышкереевна бұл кітаптың үстінде құлық еткенде қауғада яныларын бергенлердің, белгісіз ойылғанлардың ақында материалларды ейіп кеплестіргенде әрбір мағлұматты, әрбір шатламалы факты тап жүрегінен өткерген деп білемін. Бұл кітап бөтенді яс өспір үшін айлақ манелі.
Олар атайларының, туғанларының егітліклер ақында естелікті білмеге, ем сақлама кереклер. Менім икон атайым Кылжгерей Менгілгереевич Кумратовтың тұқымы бір тізвелерді де район естелік кітапларында да йоғы кен көріп, бізбек қайғырған заманда Светлана Наймановадың кітабы шығып, туғанларымыздың ақында оның бетлерінде білдірулерді көрдік. Тап кие кітапты алғандай болып, бұ кітапты қолына алған анам, менім нағаш ақам Кылжгерей Менгілгереевич Кумратовтың ақында көз ясланып, дауазы қалтырап оқығаны есімде қалды. Менім икон атайының егітлігінің манесі тек елімізді яудан қоршалап қалмай, әлі ата-бабаларымыздың әскершілік сыйын келеек арқаларға көшіруде, тудықларға тұспарлы елді кеплеуде екен аңладым. 2020 жылда Ставрополь сервис школа деген издательствада Светлана Наймановадың 5 жылдың бойында язған кітабы дүния көрді. Кітаптың шыққаны құры автордың сүйініші болып қалмай, Саулай халқымыздың да байрамы болды. Ол кітап аталық қауғадың 75 жылдығына бағысланып шыққан еді. Өзімнің атымнан, кітапты оқыған адамдардың атынан, Светадың өзіне айырым сау болсын айтқым келеді. Кітапты құшағына алып, мұнда менің атамның ақында жазылған, мұнда менің атайым бар, басқа біреуі, мұнда менің нағашым бар дегенлерді де көрдім. Сондай кітапты тек икон жүрегі болған таң, ақыллы, вали адам шығарма болайық. Светлана тап сондай. Таң, сабыр, арамсыз, юмсақ жүрекілі адам. Сау бол, Света, өмірің ұзақ болсын. Сосы кітапқа менің ақайымда кірген Бекуатов Халил Мелакаевич. Ол басынан соңына шекім қауға етті, тек 6 майда анасына қағып келді, жоқ болды деп. Анасы илап тұрды, илап тұрды. Неге, ұлым, бір ақ яулық байлап, бір кеншекте кіріспедің, артыңда бір балада қамады деді, деп илайтан еді көзі емілгі шай анасы. Халил Бекуатов өзі шығаратан болған еді. Ол кете тұрғанда ерлайтан еді. Үстімдегі ақ көйлек сай-сайынан кетеді. Шешекейде яс басым бір манесіз кетеді деп, сөйтіп үйлене алмай кетті қауғаға. Қайырды қалды, түсін танып алмады, біреуді сыпатын тани алмады, кісі ерде көміліп қалды. Сондайлар көп қағандар, сол ятқан ерлерінде женетілі осын көтересті бізді мінайтып ақ дүнияға шығарғандар. Сыйлы Света, сенің кітабың бізге үйкен ярқын болды. Сізге насып, бек ден саулық, ұзақ өмір үйкен етімісілер сағынаман. Бұл сосы құлықларды жүргісткен әмкіреге шығарған пуст и пуст ма помнит пакалене деп сонлит сол кім Найманова Света бек ару неде книга шығарып, бізге туу молодежға особыны яс адамларға бізден тудықларға керек затол. Көтерімізді сау болсын, берекет берсін деп айтамыз. Соға құры біз туу саулай адамларда көп адамларға несін ойтылған адамларын тауып несіне қабырына да барып сөйтіп жүргендерде бар. Берекет берсін, сау болсын Света сол затларды еткеніне. Кітап 1941-1945 жылдарда біздің жерлестеріміздің Ұлы Аталық қауғасында қатынасып туған жерлеріне енгу мен қайтқандардың тыйылда құлық еткендердің егітлеріне бағысланған. 5 жылдың ұзағында кітапты баспаға әзірлеу бойынша Светлана сіңілім икон құлықты бажарған. Кітапты қолыма алып, мен басларынан қан төгісті қауғадың қазасын атқарғанлар, белгісіз жоғалғанлар, қауға жолдарында шешекейдей ашық жүзлі, таза жүректілік, көзінің нұрындай
сәулелі сіңлім мен өктем сіймен. Света сіңлім сол қадар икон құлықты бажарғанына, кітапқа кірек әрбір материалды қалай ейғанына, язылғанда еш бір яңылыс еберілмесін деп, қабғаның ақында дұрыслықты көрсетір үшін шалысқанына шәәтпан. Светлана Қылышкереевна, мені сізің еткен құлығыңыз бек манелі. Неге десе, юзілеген ноғай айеллер енді қауғада қатнасқан ата-бабаларын естеліклерін кие сақлама оладылар. Мені бұ кітапларда таппа оладылар. Кітапты язуда қайдай бұллақларды құландыңыз, ем мұнан алдын бірерде язылмаған әскершілер ақында білдірулер тапқаныңыз бар ма? Бұл өткен заманда мен архивлерден, военкоматлардан, музейлерден материалдар жидым. Қардаш тұқымлары берділер маған болған мағлұматларын, райондардың естелік кітаптары, республиканский естелік кітаптары, солар маған құлық етіп тұрдым, сол книгалары маған. Кумратов Кличкерей Меңлігереевич. Оның аты республиканский райондар даңқлы кітапларда жазылмаған. 1943 жылда, 26 январда, Ленинградта соғысуларда өлген деп сондай білдіру келген. Ол жігітлерше өлген. Оны часте біл-біл деп айтатан еділер. Нагайским соловьем деп айтатан еділер. И ол солдатлардың, ол өзінің жырлары ман, солдатлардың әрекетлік көңілдерін көтерген. Сайттан табылды 16 октябрьде, 1942 жылдың 16 октябрьінде Қызыл жұлдыз орденімен сабғаланған болған. Бекуатов Халил Милакаевич, Еркенюрт ауылында туған, 7 жылдық школада құтылған соң 15 жасынан Микоян шаһарда 11 шахтада құлық еткен. 1942 жылда әскерге шақырдылар. Восточный Пруссияда алу соғысларда көрсеткен жігітлігі үшін 1945 жылдың 27 январінде даңқлық орденімен сабғаланған. Соңғы хатында Халил язады: «Жуковтың командованиесімен Берлинді алаяқпыз». Май айының соңында анасына келген білдіру 45 жылдың 6 майында белгісіз жойылған Берлинде сондай білдіру келген. Райондар даңқлық кітабында белгісіз жойылған 1 сентябрьде 1944 жылда деп тұрады. 30 жылдан артық заман белгісіз жойылған деп жазылған райондар даңқлық кітапларда Магомед Крымович Булгаров 1979 жылдың июль айында СССР-дің Министерство оборонасының Қоршалау архивінен жауап келді. Булгаров Магомед Крымович 1943 жылдың 10 апрелінде Қардашлық қабырында Краснодар крайының Крымск районында Прикуп хуторында көмілген деп. Шабан Сияпович Еркін халқы ауылында туған, ұзақ жылдардың бойында белгісіз қалған болып тұрған Краснодар қаласының оқушыларынан түзілген іздеу кубының күшімен табылды. 1944 жылдың 23 март айында Краснодар крайының Славянск қаласында Қардашлық қабырында көмілді. Найманов Жанбек Амитович Икон халқы ауылында яшаған, республиканский райондар даңқлық кітапларда белгісіз жойылған деп жазылған. 1945 жылда, январь айында әйеліне білдіру келген. 1944 жылдың декабрьдің 2 күнінде Найманов Жанбек Амитович көмілген Варшавский воеводство ерінде деп. 2 білдіру келді 1996 жылда 4 декабрьде. Әскершілер мезарында Варшаваның янында көмілген деп, райондан қылық кітапларда белгісіз ойылған деп тұрады. Со, мені книгада соның командир части
сон пішесіне иверген міне қағыты да бар. Ар бір сөзіңізді беркітіп барғасыз қағытылар ман. Икон құлық әлбетті Светлана Қылыш Керейбіна. Міне кітапқа әскершілердің иго язған хатлары, олардың ойлары, келекке үмітлері ақында. Келіңіз бірге тыңлайық. Күн яхшы болсын, атаманам. Нұрхан, Тайват, қардашылар, қоңысылар. Менім үшін қайғырмаңыз. Мен сау саламатпан. Фазиля Пасович Эмрабияттың адреслерін біліп, маға білдірсеңіз екен. Мектепте оқу бастаған ма? Мен белгіленген ерге амана сен еттім. Бұңы соғыс ауыр болайық. Яудың күшлері бізікінен көпкө артық. Фашистлер өзлерінің еңілулерінен сесселерді қаты қоршаланадылар. Еңу бізікі болайық. Немец фашистлеріне өлім. Соғыстан соң язармын. Мен сізден хабар сақлаймын. Юлғы саяқ күніміз насіплі болсын. Бәр игіліклерді. Сізің Рашид, ОССР, Шепетовка, 43-ші ел. Балы Шамсият, менім кішкене кейлерім, Халид Эмзоя. Салам фронттан. Сау екенімді, емден саулығымды сізге білдірер үшін тақиқа тапқаман. Шамсият, Налет Эмқан үшкішілермін. Соғысу үшін қаты соғыслар бардырлатаған ерге барайатырман. Шамсият, балаларды сақла. Колхозға ярдамлас. Тез арадан еңумен елімізде елғысармыз. Сізің Халмырза. Күн яқшы болсын бағалы анам, ханум, ем қызым Рахиме. Сізге фронттан икон салам еберемін. Мен сізге хатлар еберіп баслағанымға сейірсіне тағанда боларсыңыз, ама бұ хат белгі соңы да болайық болар. Туған еліміз үшін яуман қаты соғыслар барадылар. Яу құтырған. Ама біз, бізім өкіметіміз, ем қызыл әскеріміз, олардан күшліміз. Неге десе біз шапқындық етпегеміз. А өз елімізді, өз халқымызды, ем туғанларымызды немецлерден қоршалаймыз. Біз бір заманда да олардың құллары болайық туылмыз. Тез арада біз еңейек біз ем үйгі қайта яқпан мен. Біз алдыға барамыз, ем оларды өз інлеріне қуамыз. Юзлөгін шақырым ерді өткөміз, көплөгін яшарлық юртларды босатқанмыз. 162-ші танк взводының қалыбында біз мәскешілік кесегіміз Украинады яудан босатып баслаған. Фашистлерді қырып болайық күнгі етпеге де аз қалған. Бір-біріңізді сақлаңыз, мен қайта яқпан. Бәрісіне де Эмкішкей Рахимеге де менен салам. Юсуф, Луганск, 43-ші елдің 13-ші апрелі. Аминат, яным көзім көп язбай тұрғаным үшін қайғырып, қан ютқан боларсың. Хат язған туыл екі аяғымызды көсіп ятқандай амалымыз болмай таныды. Сосиялған дүниеде яханем бар болса, үш айдың бойында мен ене сол яханемде болдым. Балалардың нәсібіне сау қалдым. Енді Москваға қарап кетеміз. Фашистлер сол икон қалаға ұмтылғанлар. Алла айтса, етпестер олар өз мұратларына. Сау қал, балаларды сақла. Светлана Қылышкереевна, не үшін бұл тема сізге сонда юқ болды? Міне қардашыларыңыз, юқларыңыз арасында ешті фронтта ұлатал қауғада қатынасқанлар бар болар? Қауғада менің екі икон атайым қатынасқанлар. Атам қауға басланған күнінен баслап, соңына декім блокада Ленинграда, Ленинград блокадасында болған икон халық школасын құтылғаннан соң, летчик болмаған рат еткен еді, қағытларын түзетіп, Таганрогский авиационный училищеге жіберген қағытларын, ама ясылы етпеген себепші қайтарғандар қағытларын. Сентябрь 1940-шы елдің сентябрь айында ақамды сол әскершілікке шақырғандар. Ленинград қаласында қызметін қылған. Полковой школаға берілген. Қауғадың басланғаны, оның полковой школады құтылғаны рас келген. Сол күннен январь
1944 жылдың январьына дейін командир отделения разведки болып Ленинградтың блокадасын көрген. Бұл кітапқа 1800 адамның ақында білдірулері кірген. 600-ға жуық картлер кірген. Ескерулер, ветеранлардың 19 ескеруі кірген. Қабға балаларының ескерулері, тыл құлықшыларының ескерулері кірген. Мен айтаман, бұл кітап әрбір жазылған адам, 1800-ге жуық жазылған адам, әрбірінің аты, әрбірінің тұқымы, әрбірінің атасының аты, туған жылы, өлген жылын тешкеріп қарап, онадан соң книгаға жазбаға боласын. Әлбетте, бұл алтын кітап деп айтпа болады, Светлана Қылышкереевна. Не десем, міне сіз со тергеу, ізлеу құлықларыңызбан, болымлығыңызды, біліміңізді салып, яшауыңыздың міне бір кесен бергес деп айтпа боламыз. Сен бір затты босына тұл, не десе сізің еткен құлығыңыз, ол міне ар бір қауғада болғанға икон естелік салғасыз. Сау болыңыз, сондай икон құлықты мойныңызға алып, соңына дейін бітіргеніңізге. Біздің телеқараушылармын, мен келек имағадай маманласамын, яқшылық баңғалыңыз.